Балалық шаққа саяхат құруды армандасаңыз, Ақтауға барыңыз. Маңғыстау ел тарихында тұңғыш рет ересектерге арналған балабақша ашылды. Балдырғандардың бал мекені аға буын үшін психологиялық тренинг орталығы. Күйбен тіршіліктен қол үзіп, санасын сергітуді ойлайтындар үшін есік ашық. Түрлі сала мамандарынан құралған алғашқы топ құрамында тілшіміз Талғат Исламұлы да болды. Мы пришли сюда дружить, учиться и играть. И поаплодируем. Теперь, Наденька, задуй свечу, и мы будем делать пальчиковую гимнастику. Балабақшада өткен 3 сағатта 30 жасқа жасардым. Басында қолайсыз көрінген кішкентай орындықтарға кейін бой үйренді. Көңілді ойын ойнап, ұстазын қимылын қайталап, мәресәре болдық. Мейірбике Әйгерім екі баланың анасы, жұмыстан бөлек тынымсыз үй тірлігінен сергітер үйірме тапқанда қуанышты. Көңілім көтеріңкі, сабақ ұнады. Расында да өткен балалық шаққа қайта оралдым. Стрестен арылып, санам сергіп қалды. Айрықша балабақшаға кезектің қарасы қалың адамдары мұнда мәселеден бой тасалау үшін емес, оған нүкте қою үшін келеді. Үйірме жетекшісі Ирина Хохлованың айтуынша, балалық шақта қалыптасар кемшіліктен арылудың ертелегеші жоқ. Я могу. Менің қолымнан барлығы келеді. Осы сөз балалық кезеңде әр адамның ұстанымы болуы қажет. Әлі күнге дейін өзіне сенімділігі қалыптаспаған азаматтар бар. Біз оларды қабылдап, алдымен көңілін көтереміз. Мұнан соң психолог ретінде кеңес береміз. Көп ұзамай жаңа жыл мерекесіне дайындық басталады. Әр оқушы өзінің өнерін ұсынады. Балабақшаға зейнеткерлер де қабылданады. Қариялар үшін арнайы оқу бағдарлама жасақталған. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24.